Алматы қаласы күнін тойлау жылдағы дәстүр бойынша оркестрлер шеруімен басталды. Қаланың орталық мәдениет және демалыс саябағында шаһар жұртшылығы мен қонақтары классикалық музыкадан концерт тамашалады. Дирижер Александр Беляковтың сүйемелдеуімен Ресейден келген кватро тобы әлемге әйгілі композиторлардың шығармаларын орындап көрермендерді тәнті етті. Үш күнге созылатын шарада Отырар саз этно-фольклорлық оркестрі, Абай, Нұрғиса Тілендиев және өзге де атақты композиторлардың әйгілі шығармаларын орындайтын болады. Одан бөлек Қанат Ахметовтың жетекшілігімен мемлекеттік өрмелі аспаптар оркестрі Мысықтар, Юнона мен Авось Чикагосында белгілі мюзиклдарда орындамақшы.